Мен ше. Ол комплекс деп ойлаймын мен. Тыңдап өтірік отырдық Комплекс қой. Не комплекс, обед? А, ол емес, иә. Сендер бәрі тамақ қылып отыр ше. Ешкім жоқ па? Қарамашы маған олай. Енді мұның бәрінің пайдасы өте көп қой, Даночка. Саған да дұрыс тамақтанған жөн. Ойбай. Не умничай, а, пожалуйста. Между прочим, білесің ба, мына еттерде адам организміне керекті де пайдалы витаминдер өте көп. Ана шөптерінен қарағанда мынау жақсы емес па? Күшің жақсы болады. Не ана шөп? Жарайды, жарайды. Менің де тамағым пайдалы. Зато мына еттен бар ғой, адам күші көп болады. Анемия болмайсың. Не, жопа. Сен қазір мен бір нәрсе айтсам, сенбейсің ғой. Енді бірінші айтып көрсеңші.